Жаратушы әлемді жаратқалы бері көп нәрсе аспан асты деңгейге өзгерді. Су тасқынынан аман қалған адамдар жасыққа оралған деседі. Олар аң құс пен балық аулап, жемістерді жинап, күн көрген. Бірақ уақыт өте келе адамдар көбейіп, барлығына тамақ жетпей бастапты. Сол кезде орталық жазықта шын мұң дүниеге келген. Туған жерінің айналасында бір-біріне жалғасқан 9 құдық пайда болған. Адамдар мұндай кереметке таң қалып, шыңның әлемнің бір ерекше жаратылысы деп санапты. Шыңның өскен соң жұртты қалай асыраймын деп ойға батқан екен. Бір күні қасына қызыл түсті келі құс ұшып келіп, тұмсығымен күріш масағын әкеп берді. Шыңның оның аспанның сыйы екенін түсініп, оны егіп күріш орған. Шыңның халыққа күріш, тары, бидай, бұршақ өсіруді үйретіп, егіншіліктің негізін салған деседі. Бастапқыда адамдар тұқымдарды шұңқырларға салып еккен. Топырақта уақыт өте келе құнарсыздана түсіпті. Содан кейін шыңның егіншінің алғашқы құралы ағаш күрек ләйсіні жасап шыққан. Ләйсімен егілген егін тиімді бола түсті. Осылайша аспан асты елінде аграрлық мәдениет дәуірі басталған екен. Сол тұста адамдар денелерін жануарлардың терісімен және жапырақтарымен жауған. Шыңның қала қайдан киім тігіп, бұл әдісті адамдарға үйрете бастапты. Содан бері адамдар аштық пен суықтан қорықпайтын болған. Алайда адамдар емі жоқ аурулардан азап шеккендіктен шыңның дәрі іздеуге бел буған десе. Ол ормандар мен егістіктерді аралап, өсімдіктердің емдік қасиеттерін анықтау үшін олардың дәмін татып көрген. Бір күні ол жаралы жүрек деген улы шөпке тап болыпты. Шыңның өліп қала жаздаған екен, бірақ ол емдік саңырау құлақтардың арқасында өлімнен аман қалып, қалпына келіпті. Шыңның ерік жігері мен оның адамдарға деген жанашырлығына таңғалған аспан оған сиқырлық қамшы сыйлапты. Оны кез келген белгісіз өсімдікке тигізсең, оның барлық қасиеттерін біле бастайсың. Осылайша шыңның адамдарды неше түрлі аурулардан құтқаруға көмектеседі. Жүздеген дәрілік шөпті тауып, дәстүрлі Қытай медицинасының қамқоршысы болған деседі. Шыңның цитруцин деген ішекті, музыкалық аспап және қыш өнері сияқты көптеген жаңа бұйымдарды ойлап тауыпты. Алғашқы базарларды да шыңның ашқан екен. Оның арқасында жұрт бұлшылықта өмір сүре бастапты. Шыңның мызғымас ерік жігері, тапқан ғылымы мен жасаған технологиялары туралы аңыздар ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді. Халыққа адал ниетпен қызмет еткен шыңның есімі Қытай үшін әлемге дейін зор құрметке ие.